Кешкі жаңалықтардан жаңа айтылған көрінетін болсын. Түсіру керек міне. Алып кетсін, шақырыңыздар, наряд көрсетеміз. Жаңа айтылған сөздің бәрі кешкі жаңалықтарда көрсетілетін болсын. Ондан басқа ертең қайта шығамыз біздер. Обратно қайта барамыз. Аспаңыздар. Ертең мына жер, біз қазір Ақ үйге барамыз, осы күймеде бәріміз. Я просто Правила кому следует. С ней номер и все. Біздер осы түрімізбен барайық Ақ үйге. Осылай барамыз Ақ үйдің алдына қазір. Неге өйтіп істеп отырсыздар? Енді не істейміз? Сендер неге? Неге құқта сабыр сақтамайсыздар? Вот, тыңдаңызшы, тыңдашы, біреуін сөйлеңіз. Неге қашатана, неге сөйлеп тұрмайды бізбен бірге? Тыңдаңызшы, апа, бәріміз ағайын тумамыз, осы карантинде жатыр, жасап. Иә, мен де ағайын тумам жатыр. Енді құқта айқай шу шығады, не істейміз? Айқай шығады, сендерді достар, Айшаны алып қашып қайда барып? Қазір ол келеді, ақ қара шешеді, анықтайды қазір.